салып келетін. Құрметті қызметкерлер, қалайсыздар? Амансыздар ма? Мазалап қоймадық па сіздерді? Түсіп бір сұрақ болса бола ма сізге қойса? Арнай бекітілген сіздер, иә? Сіздер не ма? Облысқа ма? Или қала ма? Демек 13-ші регион, иә, көлік құралы. Сіздің куәлігіңіз бола ма? Көрсек, или бейжің ба? Так, Сыпатай Қанат Бақытжан ұлы. Мемлекет көрсетілген қызмет және ұйымдастыру бақылау жұмысы бөлімінің бас маманы екенсіз, иә? Машалла, 24-ші жылға дейін екен ғой. Сіздер бұзат көрсетке береді ғой деймін. Бұл жерде сіздерде таразы бар ғой, иә? Таразы арнайы осы жерге, мына осы көлікке сізге, например, бекітілген де сертификаттарында, иә? Бекітіледі, машинеге бекітілді, иә, көлік құралына, иә? Бізде анау петух қаладағы. Иә, оған не қатысыңыз жоқ, иә, сіздің, иә, облыс. Мына, по-моему, мына машинадан анада біздер. Осы машина бір өзбекке сәйкестін бе? Осындай киініп жүрген, осындай сәйкестін. Манкенттің ішінде заңсыз әрекет істеді, сөйтіп штрафовать еттік бұл кісіні. Артына айтады, абыреңкісіз. Бізде видеосы бар, оны, по-моему, YouTube-қа жаралайды. Иә, иә. Соны танымайсыз ба деген дегенім ғой. Өзбек азаматы болса керек. Иә, өздеріңіз бір. Есім болды, бізде уже қыстық балонның сезоны өтті, иә? Мерзімі өтті қыстық балонның, иә? Қыстықтан бөлек. Иә, иә. Бір сызаттың болмауы деп келеді. Лава бойында. Бұл көлікті басқарып жүрсіздер ме, әлде жүрмей ма? Жүреді ғой мына көлік, иә? Қозғалыста ғой, иә? Мына көліктің білесіз ғой, алдыңғы жел қағарында бір сызаттың болмауы керек дейді жүргізушінің тарапындағы, иә? Негізі өзім водительский удостоверением жоқ тұр. Иә, соны айтып жатырмын да, негізі енді сіз бас маманы болғаннан кейін сізге сұрақ қойып жатырмыз. Ана кісі қауіпсіздік ережесі бойынша мен сізге толығымен жауап бере алмаймын. А, болды, түсінікті болды. Себебі, иә, жүргізуші емессіз, жүргізу санатындағы адам емессіз, иә. Болды. Наны полиция шақырып, қазір оформ тетсек болады. Бұл көлік құралын басқаруға тыйым салады. Лава ғой, трещина. Иә, трещина емес, сызаттың болмау керек деп біледі ғой. Ненің болмау керек? Сызат. Сол, бір сызық, бір дүкенің. Трещина сияқты нәрсе ғой деп айтады. Иә, сізге қазір өзінің телефонын алып келейін. Тиісті адамдарды. Сұрақтарыңыз жоқ қой, жалпы көлік. Жоқ, жоқ, жоқ. Жүргізушіге кішкен жол қозғалыс ережесі бойынша бір сұрақтар қойсам. Жүргізуші мырза, сізге сұрақ қойсақ бола ма? Есікті ашып болсаңыз дұрыс болады. А, ашып қояйын ба? Ашпасаңыз. А, ашпасаңыз дейсіз ба? Бұл негіз мемлекет қаржысына алынған көлік құрал ғой. Посторонним на посту нельзя находиться деген бар ғой, 368 бұйрықты оқысаңыздар. Біздің үстімізден жазып жіберсеңіз болады. На посту не ходиться дейді ма? Қалай? Пост бұл жылжымалы бекет. Аха, бекет екенін дәлелдесеңізші. Бөтені бөгде адамға жүруге болмайды да. Мен сіздің автокөлік құралыңызды тоқтатқан жоқпын. Иә. Қызметке, сіз жүргізушісіз ба? Білесіз жол жүрісі қағидасын, иә? Ана басқаруға бола ма, болмай ма? А, қазір болды ма? Мен есімім Асхат болады. Асхат болады. Жүргізушінің куәлігін сұрап жатсыз ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Көлік куәлігін сұрауға құқым жоқ. Сұрай алмайсыз ғой. Иә, білімін сұрап жатыр. Хорошо. Сіздер шақырып жатыр ма бұл жерге? Негізі атыңыз кім еді? Қанат мырза. Таразын қоюға арнайы бағанаған ау, сіздердегі ішке приказ шығады ғой. Көлікті бақ, менің телефонымды алып кеткен ғой. Кез келген бір қосымша сұрақтарыңыз болса, гуляж қойған арнайы төсемдер болады. Иә, сол арнайы төсем жердегі қисық-қисық емес екенін қалай анықтаймыз деймін да, таразын қоятын кезде. Көп көрермен дороги деп қойған. Жерде спуск болмаса, біз спуск болмаса, иә? Резиновый муляж. Болды, болды. Ол өзі сонда жерді өзі реттей ма? Ішінде балансирование несі бар, иә? Жақсы, Қанат мырза, ақжол сіздерге.